Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгін 10 қазан, дүйсенбі, апта басы қуанышты, жағымды жаңалыққа толы болсын деп тілейміз. Доброе утро, друзья! Просыпайтесь и встречайте новый день вместе с нами. Таң сәрі бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Студиямызға қонақтарымызда келді, ендеше қарсы алайық Тұмар тобы. Бәрекелді, су жаңа, жаңадан құрылған, репертуарларын жасақтаған, әлемді бағындыруға дайындалып жүрген жастар, жалынды жастар, қыз-жігіттер, Тұмар тобы, қайырлы таң. Қош келдіңіздер студиямызға. Рахмет шақырғандарыңызға. Сіздер келіп студиямыз шыны керек нұрланып жарқырап кетті. Себебі біздің ұлтымыздың әдемі аспаптарымен, әдемі киімдерімен осындай жалынды жастар кіріп келгенде әрине біздің таңымыз нұрлана түсті. Солай ғой? Иә, киіз үйдің астында, шаңырақтың астында дастархандас болып отырған сияқтымыз. Орта ғасырда. Наурыз емес, бірақ бізде наурыз сияқты. Енді топ туралы айтайық. Баян жаңа айтып кетті. Жаңа ғана құрылған, то есть недавно құрылды, да? Қашан құрылдыңыздар, қалай құрылдыңыздар, бізге сол қызық. Біздің құрылғанымызға әлі толық бір ай болған жоқ деп айтсақ та болады. Біз міне енді қадам басып, репертуарларымызды қалыптастырып келе жатырмыз. Шәймен деп қазағымыздың керемет әндерінен осы популярлар, жеке әндер жаздыртып міне қадам басып жатқан жайымыз бар. Бір-біріңізді қалай таптыңыздар? Бір оқу орнында оқисыздар ма, әлде? Жоқ, біз жан-жақта оқып бітіргендеріміз бар, әлі оқитындарымыз да бар. Біз кастинг арқылы, осы Жазира Байырбекова ханымның жасаған кастинг арқылы іріктеуден өтіп, осы топты құрылған болатынды осылай. Тамаша, сайдың тасындай іріктеліп жиналған жақсыларды бүгін көріп отырмыз. Алда сіздерді үлкен болашақ күттір деген үміттеміз, ниеттеміз. Әрине, қазақтың музыкасын әлем тануы тиіс. Оны жүзеге асыратын сіздердей жастар аман болсын деп тілейміз әрине. Репертуарда папури бар дедіңіздер, халық әндері бар дедіңіздер. Репертуарға кім жауапты және қанша шығарма бар қазірдің өзінде? Репертуарға келетін болсақ, біз нақты бір адам жауапты деген жоқ, біз барлығымыз топ болып ақылдасып, ортаға салып, соны ақылдасып, әндерді таңдаймыз, соған аранжировка жасатып, өзіміздің нақышқа сай, өзіміздің киімімізге сай жалпы. Солай енді бастап жатырмыз. Қазіргі таңда 2-3 әніміз бар, жасалып жатқандары бар. Жалпы енді бір ай ғана болғаннан кейін енді білесіздер ғой. Жәймен деп қадам басып жатырмыз осылай. Бәрекелді. Ал неге топты Тұмар деп қойдыңыздар? Әлде сіздер емес оны қойған Жазира ханым ба? Жоқ. Жалпы мен айта кетейін, біріншіден қайырлы таң, шақырғандарыңызға көп рахмет. Жалпы Тұмар сөзінің өзіне тоқталатын болсақ, бұл жаңа қазақ халқының ежелден келе жатқан наным сенімі, яғни бәле жаладан, түрлі тіл көзден, жаңағы зиян кеселден сақтайды деп, солай наным сенген жаңа бұйым болған. Ал бізге келетін болсақ, біз осы жаңағы айтып өткендей қазақ халқының әндерін, қазақ халқының күйлерін, жалпы өнерін дәріптейтін, насихаттап, болашаққа жеткізетін Тұмарымыз деп айтсақ болады. Керемет. Ата-бабаларымыздан жеткен қасиетті өнерді бүгінде 21 ғасырда дәріптеп жүрген жастар, сіздер әрине Тұмарсыздар. Тұмардың болашағы жарқын болсын деп тағы да тілейік. Енді сіздердің костюмдарыңыз ерекше әдемі екен. Арнайы тіктіресіздер ғой соған қарағанда. Және тағы бір сұрағым, болашақта этно-фольклорлық театр атану ойларыңыз да бар екен, иә? Иә, бұйырса, оған әлі жұмыс жасап жатырмыз. Яғни қойылымдар қою ойда бар. Қызыл дайындық үстіндеміз деп айтсақ Естінші қабырласыңыздар. Мен айтайын дегенім, қазір біздің қазақ эстрадасында этно бағытта топтар көптеп кездесіп жатыр. Көптеп пайда болып жатыр. Сіздер енді құрылғандарыңызға бір ай ғана болды. Солармен бір бәсекелестікке түсіп қаламыз деп қорқпайсыздар ма? Әлде сіздер олармен бәсекелестікке түсуге қандай да бір төтеп беретін әдіс тәсілдеріңіз бар ма? Бір ерекшеліктеріңіз бар ма олардан? Бәсекелестікке түсіп қалудан қорықпаймыз, өйткені өнерде бәсеке болмаса өсу болмайды біріншіден. Дұрыс. Сол себепті енді әр қайсы, әр топтың өзіндік керемет жақтары бар ғой енді айтатын болсақ. Енді бізде сол өнерге, енді қазақ өнеріне өзіміздің үлесімізді қосып,
Ала қарай дамығымыз келеді бірге енді өнерді бәйге дейтін болса қоса шауып енді жүйріктей алға қарай озғымыз келеді ғой әрине. Бәрекелді. Тұлпарда да тұлпар бар, қазанаты бір бөлек дейді. Демек, сіздердің де өз ойбалар орындарыңыз бар деп сенеміз. Енді костюмға қайта оралғым келіп тұр. Қыздардың көйлектері көздің жауын алады екен. Соңғы уақытта біз этно киімдердің мән мағынасына жаңағы, олардың қаншалықты орынды, орынсыз оюдың, жаңағы, оюдың өзі әр қайсының өз мәні бар екенін түсініп жатырмыз. Бұрынғыдай жай ғана жапсыра салу емес. Сіздер осы орайда арнайы тіктіресіздер. Кім жұмыс істейді костюмдармен? Біз костюмдармен арнайы тіктіреміз. Біздің жетекшіміз, директорымыз бар Аслан деген жігіт. Сол жігітпен бірге барып, енді өлшемдерімізді алып, өзіміздің жаңағы қалағанымызша деп айтсақ та болады. Енді әр өнерпазға ерекше өзінің стилінде тіктіреді. Жеке индивид ретінде қарайды, өте жақсы. Ал әрқайсысы өзіңіз араластыңыздар ма сол дизайнерге? Яғни былай болса екен деп. Иә. Біз өзара келісіп, кәдімгідей эскизін қарап алдын ала қандай болатын өзіміздің ой пікірімізбен бөлісіп, қалай келеді денемізге сай, ұзындығын жаңағы ой өрнегін, стилін жалпы бірге ақылдасып, өзіміздің ойымызды айтып, солай келсе тігілген костюм. Киім туралы қайта-қайта сұрап жатқан себебім енді адам көркі шеберек, оның үстіне сахнада өзін дұрыс ұстау үшін, өзін сенімді сезіну үшін менің ойымша өнерпазға киімнің рөлі үлкен. Оның үстіне этно топ болғандықтан, қазақтың ұлттық киімін киетін болғандықтан ат үсті қарауға болмайды деп ойлаймын. Сондықтан да сіздердің киімдеріңіз бізді ерекше қуантып отыр. Біз сіздердің өнерлеріңізді тамашалауға асықпыз. Сәлден кейін міндетті түрде Таңсәрінің сахнасында сіздердің өнерлеріңізді тамашалаймыз. Енді әзірше сюжетке кезек бермес бұрын экспромт орындай аламыз ба? Бір шығарма осы отырған орныңызда. Қонақ кәде болсын. Қонақ кәде болсын. Бір келді бірі. Айта берейін мен баға. Жалпы бір жерде оқыдыңыздар ма деген сияқты. Біз жан жақтан жиналғанбыз деп айтсақ та болады. Жаңағы мысалға мен Астана қаласында Қазақ ұлттық өнер университетін актер мамандығы бойынша негізі бітіргенмін. Ақня деген қызымыз ол жаңағы дирижер мамандығын бітірген деген сияқты. Мұхаммед Али деген бауырымыз қазір консерваторияда әлі оқып жатыр. Осы домбыра аспабы мамандығы бойынша біздің Айсултан деген бауырымыз қазір ол тоже консерваторияда дәстүрлі ән мамандығында. Рамазан Стамғазиевтің шәкірті. Ай, бәрекелді. Одан кейінгі қызымыз қазір Темірбек Жүргенов атындағы академияда дәстүрлі ән мамандығында оқып жатыр. Одан кейінгі... Қызым атын кім еді десеңші? Бір ғана болды ғой топтың құрылғанында. Назира деген қызымыз. Әлшер деген бауырымыз тоже консерваторияда домбыра мамандығы бойынша оқып жатыр. Бәрекелді жаңа эфир басында солына сен айту керек еді. Таныстырып, өте қызықты ақпарат қой, барлығы. Жаңа сіз айтқандай, сайдың серкетасындай, әр жерден жиналып құралған топ екенсіздер. Бәрекелді. Енді қонаққа деге кезек берейік. Ал. Ал, кеттік ал. Oh,
Көп көп рахмет. Құрметті көрермен, Тұмар ансамблінің орындауында кереметте ән болсын таңсәрі тікелей эфирінде. Қабыл алыңыздар. Бәрекелді. Мына кереметтей орындау болды таңертең. Көп-көп рахмет сіздерге. Сіздермен тілдесе бергіңіз келіп кетті. Сіздермен келіп тұрған жоқ. Дәл осы орайда сұрайықшы, сіздердің жоспарларыңыз бар ма? Халықаралық немесе ел ішіндегі байқауларға қатысу, қандай да бір мүмкін ұсыныстар түсіп жатқан шығар сіздерге қазірден бастап? Жалпы жоспарда бар. Енді алдағы уақытта бұйырса көре жатамыз. Енді жоспарда біраз нәрселер бар. Енді әндеріміз жәймелеп шығарып жатырмыз. Енді репертуарымызды толықтырып жатырмыз әлде. Енді тағы да байқаулар, ұсыныстар болатын болса, әрине қабыл аламыз, барамыз, қатысамыз, дайынбыз. Керемет. Ендеше, егер де байқау ұйымдастырушылар болып жатса, міндетті түрде назар аударыңыздар, Тұмар тобын шақырыңыздар. Біз сияқты таңмен делебемізді қоздырып, қазақтың нағыз кереметті әндерін шырқап, рухымызды бір көтеріп тастағандарыңызға алғыс айтамыз. Үлкен-үлкен байқаулардың сахнасында көруге жазсын. Әмин. Сіздерге рахмет. Шығармашылық табыс тілейміз сіздерге. Құрметті көрермен, арнада шағын жарнама, кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Алыстамаңыздар.